Ақын қоғам қайраткері Шабаз Иманалиевтің туғанына 80 жыл. Бүгін марқұмның тұрған үйіне ескерткіш тақта орнатылды. Мемориалдық тақтаның салтанатты ашылу рәсіміне мемлекеттік қызметкердің жолдастары, туыстары, ізбасарлары, әріптестері қатысты. Шабаз Иманалиев Атырау облысының Қаракөл ауылында дүниеге келген. Еңбек жолын туған жерінде бастағанымен бар саналы ғұмырын Маңғыстау өңірінің дамуына арнаған. Форт Шевченкіде партия хатшысы болып, кейін партиялық қызметтерде болған. 2000 жылдары Отан партиясының облыстық филиалын басқарған. Мемлекеттік қызметпен қатар қаламымен жолдас болып, өмір жыры, көңіл сыры туындыларын мұра етіп қалдырған. Тақтаны ашу мәртебесі ақынның үзеңгілес достарына бұйырды. Руханиятқа жанашыр болған Шабаз Иманалиев туралы ескірмес естеліктер айтылып, арнаулар оқылды. 40 жылдан астам уақытын осы Маңғыстау өңіріне қолысы арнады. Ердің еңбегі әрқашанда елдің есінде қалады дейді. Сол есінде мұны қалып, бүгін сіздер бүгін жиналып, ағамыздық бекке көтеріп жатырсыздар. Себебі қолысы адалдықтың туын ұстаған адам соған шынайы да лайықты еді. Сіздерге мың рахмет айтамыз, Маңғыстаулық азаматтар.